Ақштың Невада штатында жыл сайын өтетін әуе спорты жарысында бір ұшақ апатқа ұшырап, ұшқыш мерт болды. Себебі әлі анықталмаған апат Рено қаласының солтүстігінде болған. Дәл осындай оқыс оқиға бұдан 2 жыл бұрында болған екен. Ол кезде көрермендер төбесіне төне құлаған жойғыш ұшақ 11 адамның өмірін қиып, 50-ден астам адам жарақат алған болатын.